Батыс Қазақстан облысы әкімдігінде көктемгі егіс науқанына дайындық жұмыстары пысықталды. Алайда мал азығын егу жұмыстарында Шыңғырлау, Тасқала, Бөрлі аудандарында кідіріс бар. Қар көбесі сөгіліп, алқап дегдісімен қырда қызу тіршілік қайнайды. Қыстан шыққан дихандар бұл сәтті дегбірсіздене күтіп отыр. Дегенмен ол күнде алыс емес. Әр кетсе шамамен бір жарым екі ай ғана қалды. Одан соң техникасын оңдап, тұқымын түгендеп, шаруа адамы қызметке қызу кіріседі. Биыл жоспарға сәйкес барлық ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс алқабы 6-8 мың гектарды құраса, дәнді дақылдар 287-2 мың гектар алқапқа кеңімек. Соның ішінде күздік дәнді дақылдар 97 мың, ал жаздық дәнді дақылдар 192 мың, майлы дақылдар 106 мың. Оның ішінде күнбағыс 46-7 мың гектар, және мақсары 67-7 мың гектарды құрайды. Орал жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазагроэкс акционерлік қоғамы зертханалар тұқым тексеруді көктемгі далалық жұмыстарға дейін аяқтайды. Көктемгі далалық жұмыстарда 9781 трактор, 2315 дән сепкіш, 730 қопсытқыш және басқа да ауыл шаруашылық техникалары қатынасады деп жоспарлануда. Қазіргі таңда техникалар дайындау жұмыстары жүргізілуде. Дихандардың көктемгі науқандығы дайындығы облыс әкімдігінде алғаш рет арнайы талқыланып, барынша пысықталғандай болды. Аймақ басшысы аудан әкімдерінің барлығынан далалық жұмыстар барысын сұрады. Өңір шаруашылықтар үшін көктемгі егіс науқанына сақтап отырған 33.9 мың тонны тұқымдық бидай бар. Бұл бүкіл шаруашылықтарға қажет тұқымның 99.5%. Алайда бірқатар аудан әкімдері ойларын жинақтай алмай, көктемгі жұмыс барысы туралы қажетті ақпаратты нақты айта алмады. Оларға облыс әкімі ескерту берді. Тасқала аудан әкімінің жауапкершілігін қарастыр. Қалеш әлер, сізге тапсырам. Құрандай дайындым, болмайды. Біз егуіміз керек, сіздер әлі дайын емесіздер, білмейсіздер де. Қолдарыңызда бар информацияны білмейсіздер. Мен сіздердің аудандарындағы информацияны білемін, сіз өзіңіздің аудандағы информацияны білмейсіздер. Қалай одан кейін біз егіс туралы айтуға болады? Айтыңыздаршы маған. Барлық аудандарға қатысты әңгімей, жалғыз Тасқала ауданына емес. Дән себу жұмыстарымен қатар мал азығы алқаптарындағы жұмыстарға қатысты мәселе де көтерілді. Теректі, Бәйтерек, Бөрлі аудандарындағы шаралар туралы аудан әкімдері есеп берді. Негізінен дән құмай мен күнбағыс бойынша келісім бар. Бізде ана складтар болмағасын жақындаған уақыт алады, егісті егетін соң алдында алады. Егер барлығы дайын. Енді көпжылдық бойынша мына немен жұмыстар жасап жатыр? Қарбалық жаңағы шығызылықтың станциясымен кішкене бағалар қымбаттау, репродукция бойынша элита тұқымдары 800 мың, 600 мың, бірақ шаруа қожалықтары жұмыстарын бастап кетті ауыл бойынша. Енді келісімшарттар жасалып жатыр. Бұдан бөлек облыс активінде мал азығын жинауға дән сіңіру науқанына жалпы саны 9781-лік трактор, 2315 дән сепкіш, 730 қопсытқыш және басқа да ауыл шаруашылығы техникалары қатысады деп жоспарланғаны мәлім болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.